Қайырлы күн медицина сүйер қауымдастармен бірге мен Темірлан және бүгінгі видео сабағымызда біз паренхиматозды көмірсулы дистрофиялар туралы сөз қозғайтын боламыз. Ал ендеше кет. Анықтама бойынша паренхиматозды көмірсулы дистрофиялар маманданған, яғни паренхималық жасушаларда гликопротеиндердің, гликогеннің және де басқа да көмірсулы қосылыстардың алмасуының бұзылуымен сипатталатын патологиялық үдерістердің тобы болып табылады. Бұл дистрофиялар тұқым қуалайтын және жүре пайда болатын сипатта болады. Аталған дистрофиялар паренхиматозды дистрофиялардың ішінде ең сирек кездесетін түріне жатады. Негізгі этиологиялық факторларға тұқым қуалайтын бұзылыстар, соның ішінде ферментопатиялар, сондай-ақ муковисцидоз аталмасу аурулары және катаральды қабыну жатады. Паренхиматозды көмірсулы дистрофияның дамуындағы жетекші механизмдер инфильтрация менен трансформация болып табылады. Паренхиматозды көмірсулы дистрофияларын жеке үлкен тобын тұқым қуалайтын гликогеноздар құрайды. Бұлар әртүрлі ферменттердің тұқым қуалайтын ағақаулармен байланысты ферментопатиялар және гликогеннің негізін бауырда, қаңқада, бұлшықеттердің немесе бүкіл ағзада жиналуымен сипатталады. Тұқым қуалайтын гликогенездердің ерекшелігіне біз келесі видеоларда тоқталатын боламыз. Паренхиматозды көмірсулы дистрофия мен қатар жүретін тағы бір жүйелі тұқым қуалайтын ауру ол муковисцидоз болып табылады. Екінші атауы оның кистозды фиброз деп аталады. Бұл ауру муциндер мен муцин тәрізді заттардың жиналуымен сипатталады және де аутосомды рецессивті типті тұқым қуалайтын болады. Аталған ауру кезінде иондық арналардың бірін кодтайтын ген мутациясына байланысты су электролиттік тепе-теңдік бұзылады. Соның нәтижесінде бізде бездердің секрециясының тұтқырлығы өзгереді. Ас қорыту жолдары, ұйқы безі, бронхтар, өкпе және сыртқы секреция бездері зақымданады. Жіктелуі бойынша гликоген алмасуының бұзылуына байланысты дистрофиялар, сондай-ақ гликопротеиндер, муцин және де муцин тәрізді заттар алмасуының бұзылыстары ажыратылады. Бұлар да тұқым қуалайтын немесе жүре пайда болған болып жіктеледі. Бұл мүмкін. Морфологиялық өзгерістер зақымданған мүшеге байланысты. Мысалы, тұқым қуалайтын гликогеноздарда өзгерістер жасуша ішіндегі гликогеннің жиналуымен шектеледі. Бұл тұқым қуалайтын ферментопатияға байланысты. Бауырлық гликогеноздар бауырдың ұлғаюымен сипатталады. Бұлшықетті гликогеноздарда бұлшықет талшықтарында саркоплазмасына гликогеннің жиналуына байланысты қаңқа бұлшықеттердің әлсіздігі дамиды. Ал жалпыланған гликогеноздардың кезінде әртүрлі ағзалар зақымданады, бірақ негізінен жүрек кардиомегалиясы дамитын болады. Қант диабеті кезіндегі өзгерістер зақымданған мүшеге байланысты әртүрлі болады. Мысалы, гепатоциттердің абсолюттік салыстырмалы инсулин тапшылығында жасушалардың энергетикалық ашығуына байланысты гликогенолиздің белсенуі нәтижесінде гликоген қоры азаяды. Сонымен қатар түйіршікті ядроға көпшіп тесікті ядролардың түзілуіне әкеледі. Бұл гликогеннің жасуша ішілік қорларының күшейтілген метаболизациясымен түсіндіріледі. Бауырда тағы бір өзгеріс ретінде көмірсулар алмасуының бұзылуына және де негізгі энергия көзі ретінде глюкозадан май қышқылдарына ауысуына байланысты паренхиматозды майлодистрофия дамуы мүмкін. Бүйректе айқын глюкозаурия салдарынан ирек өзекшелердің инфильтрациясы байқалады. Гликоген түйіршіктері өзекшелердің саңылауында да анықталады. Сондай-ақ бастапқы есептен глюкозаның едәуір мөлшерін қайта сіңіретін өзекше эпителий жасушаларында инфильтрацияланады. Гликогенді анықтау үшін арнайы гистохимиялық әдістер қолданылады. Мысалы, Бест бойынша карминмен бояу және шик реакциясы, шиф йод қышқылмен реакция. Бұл микропрепаратта бізде муковисцидозбен ауыратын науқастың ұйқы безінің бөлігі көрсетілген. Бұл өзектердің көпшілігінде кистозды түрде кеңейген болып табылады. Эпителийі жұқарған, яғни атрофияланған, сондай-ақ талшықтан кертінің өсуі байқалған. Дәл осы өзгерістер муковисцидоздың кистозды фиброз деп аталуына негіз болып табылады. Енді бізде паренхиматозды көмірсулы дистрофиялардың нәтижесі дистрофия түріне және оның даму себептеріне байланысты болады. Мысалы, шырышты дистрофиялардың нәтижесі артық шырыштың түзілуіне алып келеді. Кейбір жағдайларда толық қалпына келуі мүмкін.
Мысалы катаралды қабыну кезінде ал басқа жағдайларда паренхималық ағзалардың атрофиясы мен склерозы дамиды. Осылайша паренхиматозды көмірсулы дистрофиялар гликоген протеиндер және басқа да көмірсулардың алмасуымен бұзылатын гетерогенді патологияларға жататын болады. Meanwhile, Көмірсулы дистрофиялардың даму негізінде тұқым қуалайтын ферментопатиялармен қатар қант диабеті мен катаральды қабыну сияқты жүре пайда болған жағдайлар да жатады. Негізгі патогенетикалық механизмдері инфильтрация менен трансформация, морфологиялық өзгерістер зақымданған мүше мен дистрофия түріне және гликогеннің жиналуы немесе азаюымен, сондай-ақ муциндер мен муцин тәрізді жиналу заттарының жиналуы менен байланысты болатын болады. Егер видео сабақ түсінікті болса, лайк басып комментарий жазуды ұмытпаймыз. Автор видеоның осы. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.